Семей қазақтың рухани мәдени астанасы болғандықтан келген қонақтар қаламен таныстықты мәдениет ошақтарынан бастайтын заңды. Абай облысының әкімі Нұрлан Ранхаев бүгін облыс орталығындағы мәдениет ошақтарын аралап көрді. Семейдегі тарихи өлкетану мұражайы, Әміре Қашаубаев атындағы облыстық филармонияға барып, Семей қалалық мәдениет сарайында ақындар орталығының, музейдің және бірқатар залдардың жұмысымен танысып шықты. Қазақстан Республикасы Төтенше жағдайлар министрлігінің бұйрығымен полковник Манарбек Шапағатов Абай облысы Төтенше жағдайлар департаментінің бастығы болып тағайындалды. Манарбек Қайыргелдіұлы құқық қорғау органдарында 1992 жылдан бастап қызмет етеді. Әртүрлі басшылық лауазымдарда болып, 2015 жылдан бастап Ақмола облысы Төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары қызметін атқарған. Тарбағатай тағы да әлемді таң қалдырды. Қазақ күресінен Ырғызбай Досқанұлы атындағы әлемдік гран-при Аламан бәйге ақындар айтысы. Тұғыры биік Тарбағатай спорт және өнер фестивалі аясындағы іс-шаралар Ақсуат ауданында өтті. Сол күні Ақсуат ауылындағы Ұранғай Қажы мешітінің жанынан салынған медресе салтанатты түрде пайдалануға берілді. Қазақ күресінен Ырғызбай Досқанұлы атындағы әлемдік гран-при бәсекесінің ашылу салтанатында Абай облысының әкімі Нұрлан Ранхаев құттықтау сөз сөйледі. Қазақстан, Өзбекстан, Иран, Оңтүстік Корея, Түркия және тағы да басқа елдерден келген палуандар 3 салмақ дәрежесінде бақ сынасты. Және биылғы 140 шақырымдық бәйге спорт және өнер фестивалі бағдарламасының ең негізгі бөлігі болдық десек артық емес. Жылқы төлігін, оның ішінде арғымақтарын қастелеуші, ат сүйер көпшілікті ерекше қызықтырған жаңалықтардың бірі міне осы ат жарыстары. Екпінді ауылындағы көмбеге Қатон-Қарағай өңірінен келген тарпаң деп аталатын сәйгүрік бірінші болып жетті. Фестиваль қызықтарын тамашалауға келген өнер сүйер қауым ақындар айтысын тағатсыздана күткен еді. Бұл жолда жыр додасы қазіргі талап-таламға сай тартымды өтті. Бас жүлде алтын домбыра мен автокөлік Ринат Сайтовқа табыс етілді. Бородулиха ауданының әкімі Ахметқали Нұрғожин Жезкен кентінде болып атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Орловка кен байыту комбинатынан бастап кентке дейінгі салынған ұзындығы 1850 метр болатын жаяу жүргінші жолын көріп, жұмыс сапасын байқады. Жол жаяу жүргіншілерге ғана емес, велосипедпен жүруге де ыңғайлы болу керек. Жол бойынан жарық тартып, жиегін тегістеу жұмыстары жасалатын болады дейді аудан басшысы. Сондай-ақ кенттегі орталық саябақ пен Солнышко балабақшасының алдындағы аула ішіндегі жолдарға жасалған жөндеу жұмыстарымен де танысып қайтты. Артынша тұрғындармен сұхбаттасып, кент тіршілігімен танысты. Абай ауданы Тоқтамыс ауылында елдің келешегіне қызмет ететін, өскелең ұрпаққа тағылым мен өнеге беретін айшықты шара орын алды. Жергілікті кәсіпкер Ақан Әбділдиннің демеушілігімен Құрман мешіті ел игілігіне пайдалануға берілді. Ашылу рәсіміне аудан әкімі Нұржан Оразбекұлы қатысып, ауыл тұрғындары мен қонақтарын құттықтап, Ақан Құрманұлына өз атынан және ел атынан алғыс білдірді. Игілікті шара ұлттық спорт ойындарымен жалғасып, Әбділдиндер әулеті жеңімпаздарға қаржылай сыйлықтар мен автокөлік кілтін табыс етті. Адамшылықтың озық үлгісін көрсетіп, игілікті іс жасаған Ақан Құрманұлына ауыл халқы ризашылықтарын білдіріп, алғыстарын айтты.